Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Бүгін біздің ертұлға бағдарламасының алғашқы қонағы аралас жекпе-жектен 3 дүркін әлем чемпионы Ардақ Назаров. Ардақға қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Жалпы енді қазір әлемдегі бір үлкен проблема ол коронавирус. Ол біздің елімізге де бір әсерін тигізіп жатыр. Мына спорттық шаралардың көбісі кейінге шегеріліп, спортшылардың оқу-жаттығу жиындары тоқтатылып, спортшыларға да бір кедергісін тигізіп жатыр. Енді осы туралы біраз өзіңіздің спортшыларға тигізіп жатқан бір әсер туралы, осы біздің елімізге тигізіп жатқан әсер туралы айта кетсеңіз. Жалпы әлемде дүниеде болып жатқан кез келген іс Алла Тағаланың құдіретімен жүзеге асады. Қандай іс болмасын. Жалпы енді бүкіл әлемде үрілігіп жатқан осы нәрсе енді бүгінгі семейға қарайтын болсақ, әлемдік жалпы бұқаралық ақпарат құралдарына болып жатқан жағдай қарайтын болсақ, енді бұл әлемді дүр сілкіндіріп жатыр. Бірақ бұдан да қатерлі, бұдан да қиын аурулар бар. Енді қарап отырсаңыз, жалпы Алла Тағала қаламаса ешкімге ештеңе тимейді. Сондықтан оны сақтану керек, әрине, бірақ қорқып, жаңағындай осындай нәрсе болады екен деген нәрсені ол керек емес деп ойлаймын. Өйткені жалпы адам баласы, мысалы енді бүгінгі таңда ойбай азық-түлік болмайды екен, осындай болмайды екен деген сияқты жалпы адамдар талас тартыс болып жатқан жағдайлары бар. Оның бәрі енді Алланың берген ризығын жейсіз ғой. Бізде де залымыз жауып қойдық. Енді мемлекеттікке бағынамыз, әрине заңға бағынамыз. Оның сыртында жаңағы енді зал деген өзіңіз білесіз, көптеген адамдардың келетін орны. Содан уақытша біздің залымыз жабылып тұр, бірақ жаттығу тоқтамайды. Күнде таңертең тұрған кезде, ей Алла, мені сақтай көр, жамандықтан сақтай көр, пәле-баланы сақтай көр деген сияқты Аллаға сиынып, Құлас фәләқ нас деген сүрелер бар. Оны әр қазақ білуге міндетті жалпы. Кезінде оны біздің Бауыржан Момышұлы атамыздың өзі шинелінің ішіне Момынқұл ағасы сол сүрелерді жаңағы әскери билетіне жазып, соны шинелін тігіп берген. Аятыл Курсі, Құлас фәләқ нас, Фатиха деген 5 сүрені. Сонда шинелім шұрқ десік дейді, бірақ оқ деген жоқ дейді. Көрін Алланың құдіреті бұл. Содан адам баласы Аллаға қарай бұрылу керек, Алладан тілеу керек, және сақтану керек. Сұхбаттарыңызды көріп жүрем, жаңағы видеоларыңызды көріп жүрем, бірақ сізден сұхбат алатындардың көбісі спортқа қатысты сұрақтар көп қойыла бермейді. Сондықтан мен бүгінгі ұсынысым осы біздің бағдарламада сізге осы спортқа қатысты көбірек сұрақтар қойсам. Жалпы осы өзімнің көкейімде жүрген осы спорттағы біраз ойларымды сізден сұрасам деген ойдамын жалпы. Енді бізде осы мемлекетіміз басқа да Біріккен Араб Әмірлігіне жарысқа барамыз, көреміз, сол жақтарда мемлекеттер қолдау көрсетіп спортты дамытып жатады. Әрбір мемлекет өзінің спортшыларына бір жақсы қолдау көрсетіп жатады. Біздің елімізде бір ерекше қолдау көрсетеді. Олимпиада чемпиондарына көңіл аударып, біздің мемлекетімізге спорт қаншалықты керек, жалпы спорттың береріне осы мемлекеттің қолдауы. Өте келелі, керемет сұрақ қойып отырсыз. Үнемі мен айтып та жүремін бұл сұрақтың жауабын. Жалпы айтқан кезде спорт ол деген жалпы салауатты өмір, ең бірінші адамды жақсылыққа, тазалыққа, шыдамдылыққа тәрбиелейді. Үлкен мақсат, биік белестерге тәрбиелейтін бір керемет айналысатын іс қой, жалпы айтқан кезде. Жалпы спорт үлкен мәдениет. Жалпы алып қараған кезде бүгінгі таңда Қазақстанда енді біз ММА жүзесудің мамандары болғандықтан кезінде министрлік тарапынан олимпиадалық вид емес спорттарды қолданбаймыз. Олар өздері жекелеген демеушілердің қолдауымен өмір сүреді деген сияқты қағидат әлі күнге ұсталып келе жатыр. Ол мүлдем дұрыс емес. Мысалы, олимпиадалық вид спорт түрлерінен басқа спорт түрлері тоқалдан туған жоқ. Ол да осы даланың балалары. Керек десеңіз, қазақтың байрағын желбіретіп, әлемнің кез келген түкпір-түкпірінде біздің әнұранын ойнатып жатқан сол көптеген кәдімгі бүгінгі ММА жүзесудің жарық жұлдыздары. Әрине, мен де олимпиада чемпионы болғым келген, грек-рим күресімен күрескен, мысалы, Дәулет Тұрлыханов, Жақсылық Үшкен бір баталарымызды жақсы көріп, еліктеп өскен, мысалы.
бірақ сол деңгейде мысалы бүгінгі таңда олимпиада спорт түрлеріне қалай көңіл бөлінеді, тура сол деңгейде біздің аралас жекпе-жектер мен басқа вид спорт түрлеріне солай көңіл бөліну керек, олимпиадалық вид болмаса да. Өйткені ол жердегі спортшылар кәсіби түрде айналысу үшін олар жұмыс істемеу керек. Мысалы менің қаншама шәкірттерім бар, күзетші болып істейді, біреулер такси болады, түнде келеді, ұйықтамайды, ертең жаттығуға келеді деген сияқты. Бір шетен ақшасы керек, ақша таппаса жаттығу жасай алмайды, витамин алу керек, анау-мынау деген сияқты қарасаңыз өте қиын жағдайда. Бірақ қазақ жігіттерінің бүгінгі мысалы әлемдік деңгейге шығып жатқан жігіттеріміздің барлығы осы уақытқа дейін тек қана мына жүректің арқасынан шығып келді. Жүректің, рухтың арқасында, батырлықтың арқасында, намыстың арқасында. Мысалы жарыстың алдында жарақат алады, бірақ мына ел қарап тұр ғой. Жаңағындай менің қолыма жара шықса да, басым ауырса да, аяғым сынса да мен шығайын деген сияқты намыспен келіп жатыр. Мен оның бәрін осы спортта жүргеннен көріп жүрмін. Мысалы, егер сол біздің жігіттерде қазір жүрегінде иманы бар, намысы бар, өр рухты қазақтың батыр жігіттеріне шетелдің медицинасын, шетелдің техникасын, шетелдің бағанағы мықты бапкерлерінің техникасын алып келіп қосатын болса, бұл қазақ әлемді қопарады. Мен оған гарантия берем. Мысалы қазір бізде осыдан мен 1-2 жыл бұрын үнемі айтатын, неге бізге UFC неге кірмейді деп. UFC-дің алыс емес, оған да кіреді. Қазір бүгінгі әлемдік қаншама версия бар, соның титулдары біздің қазақтың жігіттерінің қоржынында. Мысалы MMA болсын, Fight Nights болсын, кешегі мысалы Қытайдың версиялары болсын, мысалы әртүрлі әлемдегі тек қана Беллатор мен жаңағы UFC-дікі жоқ. Оның да ол алыс емес дедік. Мінекей Аллаға шүкір біздің жігіттеріміз ол версияға кіріп жатыр мысалы. Ол бастамасы ғана. Неге қазақ мысалы қазақтың жігіттері айналасы бір аз жылдың ішінде әлемдік мықты промоушндардың тағына жайғасты. Өйткені біздің жаңағы қанымыз таза біріншіден, және біз жауынгер халықпыз. Және біздің қанымызда билеушілік деген нәрсе бар. Пәс оғым, төмен жүру, біреудің езгісінде жүру, табанда жүру деген болмайды. Мысалы, кезінде біздің бабаларымызды түркілерді бағанағы темірден жаңағы қылыш жасап, әскери жаңағы жабдықтар жасауға мына көрші мемлекеттеріміз алған кезде сол қылыштарын жасап беріп жүріп, олар бастары бірігіп кейінеп өздерін шапқан. Мысалы ол кезіндегі мысалы Бейбарыс бабамыз ол сатылып кетті Мысырға, осы Қыпшақ даласынан, бірақ әлем бардыра Мысырда 200 жыл биледі мәмлүктер. Сондықтан бұл халықтың жаңағы жалпы тектілігі біздің бабаларымыз көктір салып кеткен тектілік әлі күнге дейін бар. Ол әлі де болады. Алла амандық береді. Алла тағала амандық берсе, UFC-дің төрінде де керек десеңіз сол 7 салмақ бар ма? 7 салмақтың төрінде де қазақ жігіттерінің отыратынына мен алыс емес. Ол үшін бүгінгі таңнан бастап мемлекеттен федерация ашылды. Бірақ қолдау өте аз, жоқтың қасы. Жаңағы бірінші нөмірде жүрген балалар ғана кішігірім көмектесіп отырады. Ол дұрыс емес. Екінші нөмір, үшінші нөмір өскелең ұрпақтардың барлығына жаңағы ақы төлену керек. Мысалы ол юнош бола ма, немесе жастар арасынан чемпион бола ма, бірінші, екінші нөмір, үшінші нөмірлердің барлықтарына мемлекет тарапынан қолдау көрсетілетін болса, жалпы бұл спорт көтеріледі. Сонымен қатар тағы бір нәрсе, бұл жерде айта кететін жағдай, біз осы аралас жекпе-жегінде қазір тас өрге домалап, UFC әлемдік брендке айналды. UFC-ге шыққан бала ертең ол пояс алатын болса, ұлттың брендін айналады. Ұлттың тұлғасын айналады. Мысалы, кешегі Хабибті алып қарайтын болсақ, дағыстандықтарда бүгінгі таңдағыдай рух болмаған. Олар енді тау халқымыз деп бір-бірімен қырық пышақ болып жатқан халық қой, енді шын мәнінде қалай қарайтын болсақ. Ал бүгінгі таңда Хабиб келді, Хабиб шықты. Мысалы, қазір кез келген тау халқы, Дағыстан халқы, мен дағыстандықпын, мен тау халқымын деп мақтанып айтатын дәрежеге көтерді. Бір Хабиб бүкіл ұлттың рухын көтеріп жіберді. Көрдіңіз ба? Дәл сол сияқты бізге де мысалы сондай мықты азаматтарды мемлекет болып қолдап, азаматтар болып қолдап әлемдік деңгейге шығаратын болса, мына биік белеске артынан небір жігіттер шығады, небір жігіттер, көрдіңіз ба? Сондықтан біз осы жекпе-жекке келген кезде алдында Болат ағамыз болды, Дәнеш ағаларымыз болды мысалы. Ол кезде өте қиын жағдай болған мысалы.
спорт залының подвалында тұрдық. Мысалы біз витамин деген болмаған қара шай, қара нан, картошка мысалы сонымен чемпион мира болдық. Бүгінгі таңда Құдайға шүкір әйтеуір балалар көзі ашық, жағдайы болса Америкаға барып дайындалады, Таиландқа барып дайындалады, Дағыстанға барып дайындалады. Ең бірінші қолдау болса, бүгінгі таңда қазақ жігіттерінің алар белесі өте үлкен. Бұл мемлекеттік деңгейде үлкен қолдау керек. Өйткені спорт ол идеология кәдімгі. Спорт идеология деген нәрсені мен айтқым келіп отырды. Жалпы осыған сіз қалай қарайсыз? Жалпы енді олардың бәрі әрине UFC-дің чемпионы болмайды. Олардың барлығы бір әлем чемпионы болмауы мүмкін спортпен айналысатындардың. Бірақ олар спорт арқылы біз 100 баланың 100-іне бірдей патриоттыққа тәрбиелемесек те, соның бір 70-іне біз мүмкін спорт арқылы патриоттыққа, өз елін сүюге, себебі біздің ертең осы ата-бабамыздан қалған жерге ие болып қалатын болашақ ұрпақты мүмкін спорт арқылы патриоттыққа тәрбиелеу. Осыған мемлекет осы спортқа мүмкін идеология ретінде қарау керек шығар. Жалпы мен соңғы Әлем Файтерс ашқаннан кейін 3-4 жыл қатарынан Қытайда жарыстарға шығып жүрдік. Үнемі жиі бардым, Қытайдың бір 100 қаласына бардым. Сол кезде біздің үлкен жарыстарымызға Қытайдағы біздің консул келді, елшіліктен адамдар келіп қатысты. Жігіттеріміз жеңді. Жарыстан кейін енді өзіміз келіп, дастархан жайып, сол кезде елші кісінің айтқан сөзі маған керемет ұнады. Спортсмендер дейді, сендер керемет елшісіңдер дейді. Біз елшілікте отырып жаңағындай бір мемлекетаралық татуластықты, үлкен жобаларды жасау үшін біздің 4-5 жыл уақытымыз кетеді дейді. Олармен сөйлесіп, тілін тауып дегендей. Ал сіздер келесіздер де бір удармен және қазақтың байрағын желбіретіп, екі ұлттың ортасындағы, екі мемлекеттің ортасына татулықты бір сәтте ғана жалғайсыңдар дейді. Сондықтан нағыз елші біз емес, нағыз елші бұл жаңа спортшылар дейді. Әлемде бейбітшілік болған кезде олимпиада болады. 40 пышақ болып 40 қысып ататын болса олимпиада қайдан болады? Бүкіл әлемнің жаңағы спортшылары бірігіп бір тудың астында бір мемлекетте өздерінің мемлекеттерін паш ететін нәрсе. Сондықтан қай елдің экономикасы мықты, сол елдің спортшылары да мықты болады. Мәселен, бүгінгі таңда Америка, Қытай, Ресей, мысалы, Жапония деген сияқты, Англия деген сияқты. Өйткені экономика мықты болса, медицина дамиды. Ал медицина дамыған кезде бүгінгі таңда фармацевтика деген өте жоғары деңгейде дамыған. Мысалы, Пакьяо, Флойд Мейвезер не ішеді, не қояды білмейсің. Анандай рингке кіргенде шаршамай шығу оңай емес. Сондықтан бізге де осы спорттық медицинаны дамыту керек. Мемлекет тарапынан жалпы айтқан кезде қолдау көрсету керек. Және де спортты үлкен жаңағы идеологияға айналдыру керек. Спортшылар бұл жақсылықтың жаршысы, бұлар бейбітшіліктің жаршысы, арақ ішпеуге, темекі тартпауға, салауатты өмір ұстануға, жалпы әрбір спорттың өзінің мамандарын, жігіттерін ұлттық брендке айналдыру керек қой. Мысалы, сол кезде енді ол айналып та жатыр, ол болып та жатыр, бірақ тағы да көбірек жұмыс істеуіміз керек. Мен өз тарапымнан, сіз өз тарапыңыздан шама жеткенше сол клубтағы балаларды дайындап жатырмыз ғой. Мысалы, менің ең бірінші мақсатым чемпион болу емес, ең бірінші адам болу, тәрбиелі чемпион болу. Мысалы, көрдіңіз ба? Сол сияқты менің бапкер болып істегеніме, мысалы, спортта жүргеніме 30 жыл болды. Бапкер болып істегеніме 20 жыл болды. Жалпы спортшы маман ретінде, бапкер ретінде, мысалы, әрбір келген балаға дұрыс тәрбие беру керек екен. Мен соны байқадым. Өйткені спортшы, жалпы қазақтың жігіттері деген энергиясы көп. Әрбір бүгінгі кез келген спортшыны алып қарасаңыз, оның бойында Қабанбайдың, Бөгенбайдың, Наурызбайдың, жаңағы біздің батырларымыздың, Махамбеттің, Исатайдың қаны бар. Ол қан, ол жай қан емес, ол қозғайды бір нәрсеге. Сол бойындағы тектілікті, асыл қанын, қайнап тұрған қанын спортқа салу керек. Мысалы, бүгін таңда Рамзан Қадыров өзінің шешен халқын спортқа толықтай бұрды ғой. Спортпен айналысқан халқын дені сау болады, рухы биік болады, духовой болады жігіттер, ешкімнен қорықпайды. Мысалы, жұдырығына сенеді, өзіне сенеді, иманына сенеді дегенде көрдіңіз ба? Ал қазақта да сондай қаны қайнап тұрған халық. Бұла біздің еліміздегі біздің жігіттердің барлығын спортқа бұру керек. Бала кезінен бастап, керек десеңіз жаңағы мектепте болатын дене шынықтыру сабақтарын бокс, күреске айналдыру керек. Көрдіңіз ба? Ол міндетті түрде жігіттердің барлығы бокспен, күреспен өсетін болса, қыздарымыздың өзі жүгіріп, әртүрлі оларда спортпен айналысатын болса, жалпы ол баланың бойында спортқа деген қабілеттілік пайда болады.
ертең елін жерін қорғай алатын болады, әскерге дұрыстап бара алатын болады. Ертең бір қарындасын біреу ренжітіп жатса, соны барып қойсаңшы бауырым деп айта алатын болады. Ал өзің қыз сияқты майысып тұрсаң, сен қалай айтасың? Қой деп, мысалы, көрдіңіз ба? Сондықтан мектептен бастап бұл істі қолға алу керек. Жалпы енді мен тағы бір осы ойға бір қосарым бар еді сізге. Мысалға, мен осы Адам Фокс деген американдық бір джиу-джитсуның қара белбеугері осы Қазақстанға келіп, мен бапкерім болды. Сол кезде сол кісі, ол кезде менде 70-тей шәкірт спорт клубында. Осындай 70 шәкіртім бар, 70 шәкіртті дайындап жатырмын десем, ол жігіттің айтқан сөзі: сен 70 шәкіртті дайындап алған жоқсың, сен оның өмірін құтқардың дейді. Сол кезде мен ол сөзді мен баста түсінбей қалдым. Одан кейін маған түсіндіріп бергені, сен ол 70 шәкірттің жаңағы бұзақылыққа, жаңағы зиянды әртүрлі әрекеттерге, нашақорлыққа, ішімдікке олардың көңілін бұрмай, олардың көңілін сен спортқа қарай бұрдың. Оларға ол нәрсе қызық емес деп айтқан кезде, мен сол кезде бір үлкен жауапкершілікті түсіндім. Яғни мен бапкер ретінде оған тек техникаларды үйретіп қана қоймай, мен оған жаңағы рухани тәрбие бере аламын. Себебі өзім енді бапкер болып жүрген кезде кейбір кезде әкелері келеді, балам еркелейді, тыңдамайды, бірақ сіздің айтқаныңызды тыңдайды. Бапкер ретінде мүмкін сіз былай айтатын шығарсыз, сабағын оқы деп айттыңызшы, сіздің айтқаныңызды жаңағы ағайым айтты деп үнемі тыңдап жүреді деп. Сол нәрсені мен түсінгеннен кейін жалпы осы ұрпақ тәрбиесіне бапкерлердің үлесі зор деп өзім білдім. Сондықтан бұл нәрсеге мен үлкен жауапкершілікпен қарадым. Өзімнің жеке ойым, бапкер ол спортқа қызығып келген баланың қызығушылығын басып тастамай, керісінше баланың спортқа деген қызығушылығын арттыру керек. Яғни рухани жұмыстар жүргізу керек. Осы туралы жалпы өте дұрыс айтасыз. Жалпы айтқан кезде бапкер ол тек қана лап ұстайтын немесе разговорда болевой тартқан адам болмау керек, ол психолог болу керек. Бірінші, одан жүрегі кең болу керек, жүрегі үлкен, әкесі сияқты мейірім беру керек балаларға. Әрбір келген балаға құшақ жайып қарсы алу керек ең бірінші. Одан кейін ол келген 30 бала, 70 бала болсын, ол 70 аманат, 30 аманат. Ол біреудің тұңғышы, біреудің еркесі, мысалы, өмір жұмыс істемеген бала, әкесін тыңдамаған деген сияқты әртүрлі бала солардың тілін таба отырып, біреуді мақтаған жақсы көреді, біреуге кішкене ұрысып айту керек болады, мысалы. Сондықтан жалпы айтқан кезде бәрімізге бапкер айғайлады ғой. Ұрысқан кездері болды, мысалы. Мен оны көтеруіміз, өйткені бапкер менің өмірімде ешкім боқтап көрген жоқ, бапкерімнен басқа, мысалы. Бапкерім ұрсады, боқтайды, мен көтеремін оны, мысалы. Кейде дұрыс істемейсің дегендей, айтқан орындамайсың, кейде дұрыс шықпай қалады деген сияқты. Сондықтан жалпы айтқан кезде ең бірінші бапкер психолог болу керек қой. Содан кейін барып, мысалы, бізде бүгінгі таңда мен әр аптада бір рет тәрбие сағатын өткізуді жөн көрдім. Мысалы, кейде бапкерлердің өзінің білімі жетпей жатады. Мысалы, дұрыстап тәрбие беруге, сен күштісің, ұрасың, сындырасың деген сияқты нәрсе ол керек емес. Өйткені ол бала, ол жас бала, ол жас шыбық, қалай бұрсаң солай бұрылады. Сен красавчиксің, сен ұрасың, сындырасың, сен мықтысың десең, ол ертең барып көшеде қорлануы мүмкін. Сондан бауырым, сен мықты болсаң, өзің рингте көрсет, көшеде ешкімге тиіспе, сен ата-ананың үмітін ақтауың керек, ата-ананы сыйлауың керек, егер жолың болғың келсе ата-ананы сыйла. Сенің ең бірінші өмірдегі мақсатың жақсы адам болу, одан кейін барып чемпион болу, сен елдің қорғанысың, сен елдің азаматысың деген сияқты тәрбие беріп отыратын болса, ана бала ақырын-ақырын әрбір тренировкада бір сөзін айтсаңыз, соны жапсыра береді. Кейін сол бала үлкен жұмысқа барса да, мемлекеттік қызметкер болса да, спортта жүретін болса да, сол сіздің берген кішкене тәрбиеңіз алдынан шыққан кезде ол түсініп отырады. Әрбір келген баланың өмірлік ұстанымын өзгертуге тырысу керек, және соның жақсы жаққа бұрылуына, жаңа сіздің Бразилиядан келген бапкеріңіз айтқандай, шын мәнінде құтқарып жатсыз. Өйткені сол 70 бала, егер сіздің Сағадат Нұрмағанбетов атамыздың атындағы мектеп сол ауылда болмаса, мысалы, ол балалар не істейді? 70 бала деген ол ертең бүкіл ел төңкеріп тастауы мүмкін. Біреусі наркоман болса, біреусі алқаш болса, біреу ата-анасын сыйламаса, біреу тұрса, түрмеге түссе, мысалы, ол дұрыс емес деп ойлаймыз. Ал бірақ сол осындай өзіңіздің еңбегіңізді ұстаздық арнағаныңыз ол үлкен нәрсе. Сондықтан жалпы айтқан кезде ұстаздарды, тренерларды қайтадан тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Мысалы, енді бүгін осы интервьюді көбі көреді бапкерлер. Оларға былай деп айтқым келеді. Өзіміздің біліміміз жетпей жатса, енді мықты бапкер болуы мүмкін, бірақ дұрыс сөйлемеуі мүмкін, мысалы. Тарихты білмеуі мүмкін, мысалы. Бірақ сол тарихты білетін жақсы азаматтарды аптасына бір рет шақырып, чемпиондарды шақырып, мысалы, кездесу өткізу керек. Мысалы, біздің залымызға Нұрбақыт Теңізбаев келіп кетті, мысалы.
Нұрбақытпен ана бір-екі бала күресті біздің балалар. Сол баланың ойында керемет жаңағы ой қалды. Илья Ильин келді мысалы. Сол сияқты аптасына бір рет болмаса да айына бір рет міндетті түрде шақырып, ана балаларға тәрбие жұмыстары міндетті түрде беріліп отыру керек. Үйінде ата-анасы тәрбиелесе, мектепте мұғалімдер тәрбиелесе, спорт залда сіз тәрбиелесеңіз, ол қайда кетпейді. Үйінде ата-анадан мейірім болмағаннан кейін, ата-анасының баламен қарым-қатынасы жоқ бүгінгі таңда. Қазір біз таңертең кетеміз, кешке бірақ келеміз. Баламыздың қолында айфоны бар, жақсы мектепте оқып жатыр дейміз, 5 уақыт тамағымен ары-бері таситын көліктері бар. Сол біз баламызға қанағаттанып жүрміз. Мысалы, анасы үйде отырады, телефон қарап, күні-түні Инстаграм немесе сериал деген сияқты. Ана бала өсіп жатыр өзімен өзі. Сонда ол үйінде ата-анадан мейірім көрмесе, мектепте мұғалімдерден дұрыс мейірім көрмесе, біз қоғамға жаңа дүдамалау, ешкімді ештеңені ұқпайтын, интернет тәрбиелеген, көшедегі достары тәрбиелеген бір ұрпақты тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан менің айтарым, жалпы айтқан кезде, спортқа берген кезде дұрыс бапкерге барып беру керек. Мысалы, өйткені сол бапкердің, мысалы, көптеген ата-аналар білем, мысалы, балалар ата-анасын тыңдамайды, сіз айтқандай, бапкерін тыңдайды, мысалы. Сол бапкер әсер етсе, ұстазы дұрыстап таңдау керек, ұстаз әсер етсе, жан-жақты тәрбиелейтін болсақ, мына елдің болашағы, мына елдің тізгіні, тәуелсіздік деген ол біздің қолымызда. Ертең мысалы 100 жылдан кейін біздің ұрпағымыз бізге алғыс айта ма, қарғыс айта ма біз білмейміз. Ал егер бүгінгі таңда біз осыны ұстап қалмасақ, тәуелсіздікті, қазір қазақ халқының енді қыл үстінде тұр деп айтпаймын, бірақ әлемдік неге салып қарайтын болсақ, қазір кез келген жерде қауіп бар мысалы. Ол қауіп деген жақсы, қорғанасың, көрдің бе? Сондықтан жалпы айтқан кезде ұрпағымызды мақтап тәрбиелеуіміз керек қой, жан-жақты қылып. Өзіңіздің клубыңыздың жұмыстарын айтып жатсыз. Жалпы енді осы бір 5-6 жыл бұрын сіздің әлеуметтік желіден радиода сұхбат береді дегенді естіген болатын. Сосын сол радионы арнайы мен қосып тыңдадым. Сол кезде сіз ақш-қа барып келген кезіңіз, сол кезде мына клубтық жүйе туралы айтқан болатсыз. Яғни клубтық жүйе ол спорттың дамуына бір өзіндік үлес қосатын және спорт бизнес деп айттыңыз. Сол сөз енді сол кезде мен ол сөзді дұрыс түсінбедім да, дұрыс түсінбей кішкене бір ренжумен қарадым осы сөзге. Кейін өзім клуб ашып жаттыққаннан кейін бұл сөзді мен түсіндім. Яғни клубтық жүйе бізге керек екен. Яғни менде қазір Алматы қаласында бір жаттығу зал болса, Алматы облысы Іле ауданында бір жаттығу залым бар. Енді көрші ауылдар жаңағы мектеп директорлары бар, ата-аналар бар, барлығы біздің де ауылдан осылай спорт зал ашсаңыздар деген ұсыныстар айтады. Бірақ енді оның барлығына біз үлгермейміз. Бірақ ол жақта да спортқа қызығатын, спортқа бергісі келетін ата-аналар бар, бірақ әлі күнге дейін залдар жоқ. Міне 3 жыл бұрын айтылып еді, өткенде тағы да осы мәселені көтеріп, осындай спорт залдарын ашсаңдар дейді. Енді мен өзімнің енді клубымнан біраз шәкірттер жетістікке жеткен кезде, енді бізде мемлекет тарапынан енді әрине аудандық жаңағы нелерден сендер жеке спортсыңдар ғой. Сендер жеке спорт клубсыңдар ғой деп бөліп тастайды. Біз жаңағы марапат берушек, сендер жеке клуб өздерің үшін істеп жатсыңдар деген нәрсені қозғайды. Жалпы енді мен өзімнің сол кезде бір ойлағаным, біздің жеке клуб болса да елге пайдасын тигізіп жатқан клубтар бар. Яғни ұрпақтың тәрбиелеуіне, спортпен айналысуына, әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырып жатқан клубтар бар. Енді осы клубтық жүйе бізде, мен енді былай қарасам спортта бізде футболда ғана клубтық жүйе бар. Осы аралас жекпе-жекте, осы күрес түрлерінде, бокс түрлерінде клуб болғанмен олардың болашағы үлкен болмайды, көбісі жабылып қалып жатады, немесе жұмыстары тоқтап қалып жатады. Яғни мемлекеттен ешқандай бір қолдаулар жоқ. Енді осы сіздің клубыңызға жалпы қандай қолдаулар көрсетеді мемлекет тарапынан? Және осы клубтық жүйені дамыту дегенге сіз жалпы қалай қарайсыз? Жалпы мен өзім арманшыл адаммын. Бала кезімнен жатып армандайтынмын. Сол армандарымның барлығы ақырын-ақырын орындалып келе жатыр. Соның ішінде әлем чемпионы болуды армандадым. Алла тағала оны маған нәсіп етті дегендей. Жеке мектебін ашсам деп армандадым, мысалы, Әлем Файтерс, әлем жауынгерлерін аштық. Жалпы, егер сіздің өзіңіздің жеке мектебіңіз болса, сіз оны махаббатпен басқарасыз. Ол сіздің туған балаңыз сияқты аялайсыз. Оның әрбір қиындығына сіз уайымдайсыз, жетістігіне қуанасыз, мысалы. Сондықтан жалпы айтқан кезде бізді жекелеген бір спорт мектепке апарып қоя салған жоқ, мысалы, осыны басқар деп. Ол экономист спортты қалай басқарады. Сол спорттың жаңағы отынымен кіріп сумен шыққан адам ол білетті, мысалы, көрдіңіз ба? Мысалы, мен спорттың бәрін қойып,
сол кеткен қаржыға мысалы бір тойхана немесе бір ресто салып алып соны арендаға беріп отыра берумен болады, бірақ мен өйткем жоқ. Бүкіл тапқан таянғанның бәрін сол жаңа мектеп ашып, сол балалардың өсуіне жұмсадық. 15-тен аса әлем чемпиондарын дайындадық мысалы. Аллаға шүкір, ММА бар, джиу-джитсудан бар деген сияқты қарасаңыз, 5 қаладан мектеп аштық. Енді қазір бәрін жабуға тура келді. Олар басқа клубтарға өздері енді өскеннен кейін жеке-жеке клуб болып кетті мысалы. Үйренді бізден қаншама нәрсе, қаншама балалар келді, жекелеген клубтар ашылды. Біздің жаңағы тарапымыздан тәрбие алған чемпиондар бөлек-бөлек клубтар ашып кетті мысалы. Көптеген Аллаға шүкіршілік. Мысалы, оның бәрі біздің тәрбиемізде өскен балалар. Жалпы айтқан кезде бағанағы бір сұрағыңызда, көбінесе мемлекеттік спорт мектептерде жалпы айтқан кезде результат беру үшін, нәтиже беру үшін жас балаларды аямайды. Юнош кезінен бастап жаңағындай тайды бәйге қоса береді ғой, қайта салмақ болатады мысалы. Сөйтіп ана балалар жастар арасында өскен кезде, молодежьқа өткен кезде қызығушылықты бірден тоқтайды да спорт залды көргісі келмей тердің есінен жеркен тұратын жағдайға жетеді. Неге? Өйткені ана бала 7 жасында әкесі келіп берді, 8 жасында, 10 жыл 18 жасына дейін ана баланы әбден қуалап жілік майын сығып алды ғой баланы. Мен талай баланы көрген мысалы. Ал енді ол бала, ол өсіп тұрған бала, оған ойын керек та оған. Оған спортшыға келген кезде ол жайбарақат жүру керек, ақырын разыван үйреніп, жарыстарға көп шығармау керек оны. Әбден оның бұғанасы қатайған кезде мысалы 15 жасынан бастап кішкентай кезден бастап қоса беруге болады жарыстарға, бірақ қинауға болмайды. Нәтиже беру керек. Егер нәтиже бермесе, мысалы спорт мектеп нәтиже бермесе, зарплата қысқарады. Результат болмағаннан кейін директорлар мемлекеттен қысады мысалы. Сөйтіп ана қаншама балаларымызды біз юноштарды жас кезінен сындырып алып жатқан жағдайымыз бар. Маған көптеген кісілер келеді, баласы жетектеп спорт мектепке берейін деп жатыр едім. Осындай жерде балаңыз неше оқиды, 6 оқиды, жетіп бермеңіз деймін мен. Егер ана бала талантына көзі жанып тұр, маған берсеңіз құртады ертең. Бұны қазір бір жақсы бапкерге беріңіз, кейіндеп өскен кезде мықты бапкерге сол кезде саласыз. Жалпы көптеген спорт мектептерде талант балалар өте көп, өте мықты балалар бар. Жас кезінде бір жарқылап тұрады, кейін сол үлкейген кезінде сол бала жоқ болып кетеді. Қайда кетті десең, бағанағы айтқандай сол кішкентай кезінде, тай кезінде әбден жарысқа сала берген. Сондықтан көптеген бапкерлерге сол спорт мектептердегі айтарым, жалпы бала кезінде көп қинамау керек. Техниканы үйрету керек, және оларға жаңағы игровой көбінесе ойнатып, қызықтырып, мысалы серуендетіп, жарыстарға көп салмай, салмақ қудырмау керек оларға. Олар әбден жаңағы, мысалы мен қанша жастан спортқа болады деп айтып, мен 5 жастан деймін. 5 жастан келсін, спорт залынан есін иіскесін, ішін аунап көріп, аунап балалармен жүре берсін. Неге? Өйткені 5 жасынан келген бала 10 жасында ол мықты кәсіпқой болып тұрады. Сіз бір күні 10 жасыңызда балаңызды алып келесіз, спорт залға бересіз, айға табыстайсыз. Нұрсұлтан еті сенікі, сүйегі менікі, мына баланы тәрбиеле деп. Сіздің балаңыз қызығып келді, ана 5 жасынан келген бала сіздің балаңыз талқан шығарып жібереді. Кейде бір бапкерлер қарамай парға қойып жібереді, күрестіріп жібереді. Сіздің балаңыз тая жықпаса, келеді, әке мен ұнамай қалды, басқа спортқа барайыншы деп, мен бармаймын деп айтады. Неге? Өйткені ол тая жақ болды ана жақта, бірақ сізге тая жедім деп айтпайды. Сөйтіп беті қайтып қалады баланы. Сөйтіп өмір бойы спортқа келмей кетуі мүмкін спортқа. Сондықтан енді әкесі де бару керек, бірге баланы алып барып 5 жасынан бастап ақырын үйрете берсе, таэквондоға, жеңіл спорттар ғой енді. Одан кейін жаңа бассейнге алып барсын, гимнастикаға беріп қойсын мысалы. Кейіндеп каратеге беруге болады, джиу-джитсуға беруге болады, өйткені ол күреседі, жаңа бой өседі, сіңірлер өседі, қолмен тартады, жаңағындай керемет. Күрес түрлеріне 11-12 жастан бастап беруге болады, мысалы, боксқа, күреске дегендей. Оған дейін жаңа кішкентай кезінен бастап жалпы спорттан іргетасын қалай беру керек баланың. Оймен, спортқа қорықпай кіру, есін сағыну деген нәрсені жасай берсе болады. Жалпы айтқан кезде сол спорт мектептерді жалпы қадағалау керек. Үнемі бізге бүгінгі юнош кезіндегі қанша ол чемпион мера болса да кейін ұтылып кетеді ол. Мысалы бізге әлем чемпиондары мен олимпиада чемпиондары керек, үлкендер ересектердің арасында. Ол юнош кезінде чемпион мера болдым десе, оны ешкім танымауы мүмкін. Сол үшін юнош кезінде сіздің алдыңызға келген баланы жаңағы алтынды сақтағандай сақтап, ол баланы алақанға салып,
тәрбиесін беріп, оны ересектер арасында олимпиада чемпионы жасауға үлкен мақсат қойсаңыз, ол баланы сындырып алмай, жалықтыра жібермей, нагрузка бермей, ол баланың ертең қазақ халқының үлкен мақтанышына айналатыны сөзсіз.